Орталық коммуникациялар қызметінде денсаулық сақтау министрінің орынбасары министрлік Қазақстанда коронавирустың екінші толқыны туралы жаңа болжам жасап жатқанын айтты. Бұқаралық ақпарат құралдар өкілдері Қазақстандағы COVID-19 эпидемиясының дамуы туралы және қауіпті инфекцияның екінші толқыны қашан болатын туралы сұрады. Людмила Бюрабекова республикада коронавирус инфекциясының дамуына болжам шілде айында жасалғанын түсіндірді. Оның негізінде ел ауруханаларында, оның ішінде жансақтау бөлімдерінде төсек қорын одан әрі кеңейту жоспарланды. Дәрігерлердің қажетті санын қосқанда COVID-19-ы бар науқастарды емдеуге арналған басқа да ресурстарды жоспарлау бойынша жұмыстар жүргізілді. Алдын ала болжам бойынша біздің елде коронавирустың екінші толқыны күзде болады. Бұл уақыт суық тиіп аурудың маусымдық жоғарылауы. Бюрабекова аталған аурулардың негізінде болжам жасалып жатқанын атап өтті. Денсаулық сақтау министрлігі бұл туралы жақын арада хабарлауға дайындалып жатыр. Қазір деректерді өзектету жұмыстары жүргізілуде. Бұл 1 тамыздан бастап биліктің коронавирусқа ұқсас клиникалық көрінісі бар коронавирус және пневмония туралы статистиканы біріктіргеніне байланысты. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.